ATV телеканалында ATV шоу. Енді келің әсте өзіңізге де қайта оралатын болсақ, енді қазіргі уақытта олар енді неғұрлым сіз айтып отқан талаптарға жауап береді, жауап бермейді, оны білмедік те, бірақ олар заманның талабына сай бизнес істей алып жатыр қазіргі уақытта. Яғни шоу бизнес болсын, той бизнес болсын, не бизнес болсын, өзінің өнерінен bir сондай пайдаланып отырды. Яғни олардың жаңағыдай жүрісі, ішіп-жемі, киінуі, әммесі бір жақсы ахуалда болып тұрды. Енді біз сізді білеміз, жүдә не қыламыз, қарасақ қаме жағанелер көлік мініп жүр. Sizin көбіңізді сондай жаяу жүргеніңізді өзіміз көріп қаламыз. Көшеде көрген уақытта "Ау, Нұрсұлтан ағамыз о" деп сөйтіп барып сәлемдескен уақытларымыз болған. Енді ол уақытта сіз бізді танымайсыз. Не үшін сізді өзіңіздің өнеріңізден бизнес істеу мәселесі қалай? Біздерде тәрбие басқаша болғанда біздердің кезде. Оны озатқа басты ауыртпаған болмаған. Енді сол кезде дәуір келді менде де. Керек болса бір тойымнан бір кезде өтіп қылмасын, бір шетлеуде той атқарып атқан. Сол кезде 300 мыңға барып тұтқан, тойға мысалы үшін да, 300 мыңға тойға тұтқан, сол кезде кетеді. Жаңа жерде қарама-қарсы подъездінде мысалы үшін жай бар екен да. Бүгін тойдың догынын алып кетеді, бір жай сол кезде да. Сондай кездерім болды. Мысалы үшін оған жеңіл қарағанша, енді мысалы үшін сол кезде сол жайды алып кетіп болды, догынын ортан түскенде алып қайтсам маған жетеді мысалы үшін. Біздер енді қандай дейміз? Сәл көп өз еркімізге кішкентайдан енді кейелден өксіге кетіп өз еркімізге көп жүріп үйреніп қалғанбыз да. Кемпір қарының қолында болмағандық шығар дейміз. Сол кезде мысалы үшін кемпір қарыламыз. Енді тебесін анам 91-де қайтыс болып кетті ғой менің анам. Содан кейін енді әке рахмет қой, әке ұстаз жерге әке батыр әкемізге. Енді бәрі әке енді ауылда өзім шаруалармен дегендей, мен өксіде өзім шаруалармен дегендей. Сол мысалы үшін сол кезде нөкісті тұратын болып, жайы болып, нөкісті болғанда мысалы үшін әмен затын болар ма еді? Ол анам қарайды, ол жаққа да қарайды. Енді сол кезде қызықпаған маған да. Машина дегенге мен өзім жақында қызық бастап отырмын. Енді әзір машина жоқ емес, енді телефон бар, соның арасында айдап шетте айдаймын, бірақ қаланың ішінде айдамаймын. Енді жақында, енді кеш қызық бастадым да. Егер сол уақытларымда мен мысалы үшін дүния жинауға, анағамнан қызыққанымда. Енді ойламайсаң ондай қабыр, сөйтіп тұра беремін деп ойлайсам ба, түсінбейміз ғой, жақсылыққа саған жағармыз. Біздерде жас жігітлер, енді өзіміз қатар жігітлерден, ямаса өзіміз үлкен, я бірді сіз қатар ағаларымыздан естіп алатын болсақ, біздердің уақытында әкеміздің қолында дәуран болған, неге сол уақытта басып-басып қалмады екен деген сондай сөздерді естіп қаламыз. Енді өйтіп қарайтын болсақ, сіз айтып отқан нәрсе, сол расында да хақиқатқа тура келеді, расында да ол уақыттың тәрбиесі бөлек болған. Яғни ол уақытта дүнияға құнығу, болмаса мал дүние жинау керек деген нәрсе, ол уақытта қатты күшті болмаған, ол уақытта меніңше шаңыраққа деген, ямаса сондай өзінің кәсібіне деген педагогикалар меніңше басымырақ болған. Сол ұстаздан бізге ақша қызықпаған. Дүния қызықпа деп үйреткен одайда да. Мысалы үшін азаны кешке шейін тұрып қозғай айтамыз. Ямаға жетем енді, қозғай айтамын мысалы үшін. Бастауықлар күйеуінен шыққанын бері жібереді мысалы үшін. Іште әнді жей өздері мысалы үшін отыра берді мен. Қозғай айтуға себеп ана қызығушылықта. Ана инструмент шертуге, ана ямағаны шертуге қызығушылық. Сол қызығушылықпенен ақшаға да қызықпағанымыз да құдайлы. Жора көп болған, жүріп, сауып, қыдыру. Сонда жатылар көп өтіп кеткен құдайла. Бірақ ол өткен күн мен алынбайман, құдайға шүр. Машиным құдайға шүр. Алдымызда аман болса елі, бір заманда елі қайттым, елі құдайға шүр. Қатты ағдырқылдағын жетпен құдайға. Қайттан ол құдайға шүр. Қосылар шығарама, елі шығарып атпан, қайттан хит боларман. Сол бизнес жаудың арасына, тойшылардың арасына мен кіріп бараман құдайға шүр. Сұлтан көзіге өлген жоқ қой, тіріммен. Тура айтасыз аға, Дәуран елі алдында. Әжуетте тілекіресіз, біз енді қарайтығын болсақ, адамлардың арасында сонда кәбестік қаламыз, мода қайтып айналып келеді екен деген. Енді сіз айтып отқандай, сол баяғы ямахалар, сол баяғы жанлы хавазлар, сол баяғы мини-диск жоқ уақыттағы дәуралар қайта келетін шығар. Айтайын десем бар ма, әзіргі бар ма, мына істеп жатыр ғой, мысалы үшін Жанап Расул. Бізде сол ямахада сонда ритмдерді баяғыда жазып қойып бізде сол әзіргі істеп жатқан диско ритмдермен бізде бұрынлар сол кезде қосып айтатын. Сол дәуірлер қайтып келіп жатыр деп мен ойлаймын менімше. Точно сол тек бұл компьютерда соң kengli variant, aviyon istilgen variant. Misal için Yamaha'da sonunda disket isteyip bunu bize kosu ayttamız. Misal için taza kosu çıksa, Özbekçe çıksın, Türkçe çıksın, Orçça çıksın, misal için soğar yarlap, kalka, kalk talabı soğuyordu. Jivoy aytıp veru, sol muzikanın sonunda yakıp şiirtu. Misal için de. Hazır misal için kompüterinin sistemi okuydu. Kanca ravajlanadaydı, soğuk yüzde misal için taza kosular. Hazırkı misal için Kazakça hit kosular var misal için, Uzbekçe, Karalpakça hit kosular var. Solar misal için, hazıran misal için zamanı enstrümanlar var. Solar alıp, step misal için, ritmlerini yazıp, anı kuşlu müzikantı, juvaya kuştu verse misal için, süt-süt ama açıyor bunlar. Hiç o, taşın sonunda yapıp step, Yamaha'da da açsa bunlar, hazır ravajlanan sonunda misal için Yamaha'lar var, yaxşı enstrümanlar. Kımbattırıp, son enstrümanları alıp, şuğa ne bileyim, misal için konsulas yerlerinin köbüsü misal için panograma boğan men jivoy tastamadım misal için. Özbek ağaylarımızı özümüz misal için de. Onlar üstüne kosulup oynayıp yürgen muzikantlar da onlar. Neyme bizde de so gözde muzikantların, jaksı muzikantların bari köbüsü Kazakistan'a bulay ketip kaldı. Jımsız kap koydu Yamaha şirketinin muzikantları misal için. Burun misal için muzikant degen birinci üşüttü duratın ettim. Muzikant degen arasında da kossuzdan bir stöpün jokarda duru görüp negizinde. Muzikant olmasa sen kayaktan kosu aytasın. Şetpesi. Muzikant adam negizi şahsı kossuz boğuladı. Kossuz muzikant bolu kıyım bolu mümkün. Muzikantdan şahsı kossuz. Sebep ol jüreğinin son namalar şetet step bileti o tüsünedi. Irgaktı tüsünedi. Nalanı tüsünedi. Сол үшін бұрлар, мысалы үшін, қосшылар музыканттың ізінен, мен атын айтып қойын, әзір пәленше өзінің қосшыларын көз музыканттарының ізінен тойға, сол музыкантты алып шығуға, мысалы үшін да. Менің бір тойға шет берсе, деп жанып жүретін болса, әзір набар топ кетті де музыканттар қосшылардың ізінен. Деп қарасақ, енді тойда әзір ірет көп қалды, енді бір Ямаха мен Dəbdə alıb, yəni Qarabağça qoşular, aytıb yürgən qoşular var ayırmaya, köbimiz yüzdə bərimiz aytadın qoşular var çıxırırıq. Soyutqanda elə də tastama qırıq, ləcməsə əsləyən ravajlandırıb, toyma misal üçün buralar toyğa ansambl aldır almasa, bazardan zülq zəbisi əkib qoyatın etdi. Jivoy aldıramayadır sebebi bu. Hazır misal için sol zülq zəbisi aldırğın bu kütüdə. Jivoy da aldırğın bu kütüdə. Qalay qaram. İndi Sultan Qulsakeyev'in arasını etsək, көп sahnalarda da biz görə vermeytin bu kütük son vaxtlar. İndi sonday bir neler bolğan, sebepler bolğan. Sultan Qulsakeyev'in boyu kişkentay deyip, sonday min tağıp sahnadan şetletken vaxtta bolğan. Endi 2000, misal üçün, men 99 yıldan basıp sahnağa çıkıp basam olsam, ülken sahnalarga da, endi 16 toylarda jürüp qoy, en ülken sahnağa 99 yılı burun stadionda, Navuz bayramlar Gönalda stadionda boyu ötün etdi. 98-99'da basadım, alcas basam, 99 yılı keyin. Сол кезде, мысалы, жақын араға шейін бір 2010 жылға шейін шығып келдім. Ойым кішкентай деп атасың, мына қосыңды пәленше айтсын, нама жақсы екен деп көзім алдында айтқан уақыты болды нағыле. Кейін мына бәрібір сахнаға шығып жүрген жүрегім суып қалды да, содан қайтып кетті тұр. Бірталай жатылар. Anamla diyal vardı, sonra ben şık ettik, müzikası yok dedim ya, sonra bu şık etti dedik, sonra ben қалып кетті оғышым. Оғышы басқа оғышымды айтып шықты, мен ап сақынаға шығып бардым. Содан кейін айырым бір уақылар енді бір сораңсы бойынша ана оғысын айтсын, мында оғысын айтсын деп бір концертке шыққан уақыларым болды. Оның бер жағында Наурыз Байлам Мұстақылып деген уақылары, әзім уақылары адымға дейін шығып жүрген жоқ. Оған қарайтын болсақ мұзға үшін өзбек ағайынлерді жүпті ғой. Yıldız Usmanova, TV'si Muhriddin Khaliq qanday bo'ldi. Gap bo'y kishqanday emas, gap talant. Qo'sqi yetirib, qalpaqsham, sochimni qalpaq qilsam, qalpağım, qo'sqlarim buzmagan holda, ya yaxshi yetishtirilgan holda men xalqqa yetkazib beraman. Ha, bo'y kishqanday odamlar adam misfi. Degan yerga keladi-da, misol uchun. Misol uchun kelib Жақын нереден келіп, біздерге де келіп шығып жүргенлер бар, Мұстақы Наурыз Байлам, мен өзім емес. Көз жүрмей оны байқап жүрген. Енді оғырақма әділсіздіктер болып тұрады енді. Бірақ енді қарайтұғын болсақ, өнер деп атырсыз, сол соңғы уақытлары сонда бір қосқыларды жазуға, яғни қосқыларды дөретуге тиіскенсіз. Енді намасын жазуға жағдай өзіңіз айтып атырсыз, шайырларменен ойласып, шайырлардың қосқыларын алып жазаман деп атырсыз. Әттегі қосқыларыңыз Ташкентке дейін барған кездер болған екен. Ого, 2007 жылы асқыласам, Гүлхатша апа Айымбетоваға Қарбақстан Өзбекстан халық артисі апамызға «Ярғайдасаң» деген әжіне сөзіне намасын жазғанмын. Елі кешеміне тойларымызда әзірге әттегі жастарымыз айтып жатты оны. Құдайға шүкір. Өмірі бар қосып қойшықты, мен едім Алла Тағала Құдайға шүкір деген шығар, қосыға мен жаман шықпады. Соңын шел, ұнаған соң шел, Сұрғандариян Хасила. Хасила Рахимова. Ұстаз деп содан сорап, Гүлхат Шападан сорап, айтып қайттым тағы мәрте мысал үшін. Осы дүнияға келдім мысал үшін. Енді ол тек қана бір қосықта айтып отырсыз, енді өзіңізден дөлілген бір қанша қосықлар негізінде ел арасында жүр. Мені мысалы сол жылдар 2006-2007 жылдар бәдірет жазған қосықларым 60-70% хит болды деп айтыламамақты. Мысалы үшін Мақсат Өтемұратовқа жазып берген «Пәрилер», «Сәуірия» деген қосықларым еш жыл сахнадан түспей. Солар мен үлкен концерттер атқарып жүрдім Мақсат Өтемұратовқа. Бекстемір байпыларға да, Карамади Қитжановларым көп сол кезде мысал үшін қосшылар болса айтып, бірқатар бәрі айтты ғой. Мысалы Қалбек, университетте оқып жүрген балалар сол кезде мысал үшін Қаракөз деген қосымды айтып, Мұстақы Наурыздағы неше жыл шығып жүрді. Әлбетте, ол қосықларды әзір айтса да, пәрилер қосықларын арасын айтсам, мен сол Мақсат ағамыз әзіргі уақытта концерт басқа сондай бір ләжілерді қосық айтылу керек болса, әлбетте қазіргі уақытта шығып атқан заманауи қосықларын айтады. Әлбетте бұл да халықтың көңілінен орын алып отыр. Бірақ арасын айтсам, мен сәл ертеректегі қосықларын көп сағынамын ол инсанның. Қанекей сол қосықларды айтса. Азия деген қосықларын айтқан уақытта біз... Азияны мен жаздым. Жүдә жай. Сол қосықларын айтқан уақытта біз ядылап жүреді тоғын өдегі арасын айтса. Сөзлерін ядылап, оны ядылағанда естіп-естіп ядыламай тоғын өдік. Сол қосық онағаннан кейін өзіміз айтып жүру үшін соның текстін ізденіп, тауып, енді біз бір сірә бір кәміне келдіріп айтпаймыз ғой енді. Ықыласмен түретінде ыңылдап жүру тоғын әдетіміз бар. Сол уақыттағы текстлерді, сол қосық онаған сон шейлі соғырақым текстлерін ядылап алып айтып жүру тоғын өдік сол уақытта. Енді ұстазымыздан өтініш етіп қаламыз, арасында концертлерді сол қосықларда айтып тұрса. Мен өзімді мысал үшін халыққа танытып, оған жеймін неше қосық жаздым, ауылдан сол бір қызбен мысал үшін халықтың жүрегіне кіріп келдім, өзімді жазғанда ма мысал үшін. Қалыбай таңа берген сөзінде сол қосықпен сол 2006-2007 жылдар сол қосықпен танытып келдім халыққа. Енді одан алдың деп жазған қосықларын айтпай қояйын, ашықлар бар, көп қосық, ашықлар бар деген қосықларым жаман болмады, өзінің ықыласменділеріне көп қосыларым бар, келер деп сені сол 2000 жылдары, 99 жылдары айтқан қосылар бермен қарады. Демек, бір қанша өзіңіз айтпаған менен өзгелер айтқан қосыларыңызда хит болған. Енді бір, осы жерге де бір Instagram profilimizde ekranga kaldırıp etsek. Sebebi Sultan Қосакеевтің Instagram profilinde özüm tamaşalıp duruman şanlı havazda qo'shiq qarib, tek qana Qaraqalpoq qo'shiqlarini emas, başqa şetelдің qo'shiqlarında sol asbabpenen özü şertip özü atqarib, tez-tezden sonda Instagram profiline koyup duratğını var. Endi bunu şanlı havazdың, şanlı atqarudың ixlaspendleri elbette kirib ko'rsangizlar bo'ladi. O'zi sonday O'zbek elining bir qiziqchi insonlarining sonday bir hazil eshitib qolib edim. Fonogramma aytgan qo'shiqchiga kopiyalangan ақша беру керек деген. Сондай hazil eshitdim. Дегенмен, hamma vaqt baribir ishning kevuldan atqarilib chiqiladigan bo'lsa, hamma vaqt sonday janli bo'ladigan bo'lsa, qay vaqtda da yaxshi bo'la beradi. Сол үшін biz janli aytadigan o'zimizning estradamizdagi sanoqli insonlarni biz joyitimiz kelmaydi. Сол үшін sizga kelgan ixlosmendlarning oldinda o'zim sonday bir so'rov berib o'dingizni alayin. Sahnaga қайта ораламыз ба, қайта дөретушілікті тірілте аламыз ба? Яғни Султан Қосакеевтен және де жақсы жаңалықлар бола ма? Жүзі жақсы қиын сұрау бердім. Енді не дейміз, аққан дария ақпай қалмас дейді ғой. Жер думалақ айдап келер. Енді құдай қаласа біздерден бір қолдап қуатлайтын дегендей инсанлар қайттан келіп ау, інім шықпай кеттің ғой деп айтып, сахнаға шық деп атса, құдағалызе әлбетте таза қосықлар жүректің төрінде жатыр. Бәрін шығарамыз, аямаймыз халқымыз үшін. Шығарбам атырмыз айтыр. Қазір енді көбінесе жас балаларға, енді сахнаға шықпаған балалар айтыр. Сорап келіп атқан балаларға жол жұмамыз көрсетіп, келіп болса қосықларымыздан айттырып атырмыз, айта беріп ал. Еш қысым ба, келе бер деп. Сондай құдағалызе қайттан жастардың арасында бізге Құдағалызе шығу несіп етсін дейміз, шығамыз ғой Құдағалызе. Демек, кеуілде жатқан төренілер көп, оны тек қана шығару керек, ол үшін сізге қолдап-қуатлау әлбетте керек. Әлбетте, әрбір инсанға қолдап-қуатлау керек, жалғыз аттың шаңы шықпайды деген сондай гап бар. Сол үшін, әлбетте, сіз жоғарыда айтқаныңыздай, сізді қолдап-қуатлайтын инсанларды күтіп аламыз. Енді бізде барынша сізді қолдап-қуатлап тұрамыз. Султан аға, сонымен әсте біздің де көрсетуіміз өз жұмағына жетіп жатырды. Өзіңіз білесіз, әмі уақыттың өзінің шекленген уақыты бар. Біздердің көрсетуіміздің де белгілеп қойылған сондай уақыты бар. Сонымен сөз соңында ықылас бентлеріңізге, халқымызға айтатығын сөздеріңіз болса, және де көрсету ақында пікірлер болса. Рахмет, біріншіден атығы шау көрсетуіне сізге рахмет, сондай переда шығашып, мені есілеп, ағам бар екен осындай бір кеп, енді үйрек беттеп шағырғаныңызға рахмет, Алла сыйласын. Неғылдейміз, сіздеріңізге рауаж, ұлдан сол ең қалқын сүйіп көретін передашына айланған ғой, оданан бір сөз атып шауып көріп, ықыласметті күтіп отырып, сол рауаждана берсін, әзіз халқымызға да сол той тілеймен, сол ешқашан басымыз тойдан шықпасын, еліміз халқымыз тыныш болсын. Құланы жақсы күлдерді көрсек. Рахмет. Бізге келген қосықшы ағаларымыздың, апаларымыздың, достарымыздың айтатығын әмме тілегі сол үрдіске айналған, халқымызда той көп болсын. Өз сондай атадан қалған көп бар, бақсын тілегі хай-хай деген. Демек, әзізлер, әлбетте бізде бұл тілікке еш уақытта қарсы болмаймыз. Себебі той деген бұл қуаныштың белгісі болып есептеледі. Әлбетте, әрбір үйге, әрбір шаңыраққа, әрбір инсанның жеке басына тек қана сондай қуанышты күндерді тілейміз. Әлбетте, той деген бұл әрбір инсанның әзелден арзу арман етіп келетін демлері болып есептеледі. Сондай уақытларда әлбетте осындай ағаларымыз тойларыңызда мейманда болуын біз тілеп қаламыз. Рахмет. Демек, әзіздер жоғарыда айтып өттік, инсанға бәрбір қолдап-қуатлау керек деп, бізді де осындай қылып қолдап-қуатлап тұрған, біздердің осындай көрсетулерімізді алуға өзінің көмегін аямайтығын жақыннан жәрдем беретіғын Эдисон ресторанына өз миннеттаршылығымызды білдіреміз. Әзіздер, осының менен біздердің де көрсетуіміз өз жұмағына жетті. Осы жерде сіздерге тағы бір мағлұмат айтып кетейік. Біздердің осы Instagram, Telegram, басқа YouTube тармақтарында да осы ATV телеканалының өзінің рәсми каналлары бар. Соларға тағы алдағы уақытларда кімдерді көргіңіз келеді көрсетуіміз бөлімімізде оларда жазып қалдырсаңыз болады, сіздерге сонда имканият. Демек, әзіздер, бізге ажыратылған уақыт өз жұмағына жетті. Сіздер менен әжайып күндерде, сондай әжайып сәубет шеңберінде дидарласу тағы да несіп етсін деп, біз сізбенен қоштасамыз. Алдағы күндерде ATV телеканалында жақсы күндерде көріскенше, қош, сау, саламат болың. ATV шоу, ATV шоу, ATV телеканалында ATV шоу.